заңмен қылмыстық және әкімшілік кодекстеріне масан күйде басқару құқығынан айырылған және оған құқығы жоқ адамның көлік құралдарын басқару үшін жауапкершілікке едәуір күшейтілген түзетулер енгізілді. Қаңтар айы басталғалы көлігін мас күйінде жүргізген 5 жүргізуші анықталды. Темір тұлпар иелері қатаң жазаланды. Алданбау үшін біріншіден күмән тудыратын келісімдерге бас тарту. Шаһарда әлеуметтік желі бойынша алаяқтық жасау деректері жиілеген. Өткен жылдың өзінде 1000-ға жуық тұрғын алаяқтарға алданып қалған. Проблема в том, что нас не пропускает оттуда милиция. Жол қысқартамын деп адамдар бастарын бәйгеге тігіп жүр. Темір жолда белгіленбеген жерден кесіп өтушілерге қарсы рейд жүріп жатыр. Қайырлы кеш, бүгінгі күнді қорытындылаймыз. Эфирде тәуліктің кешкі жаңалықтар мен Мүрсәлім Дастанбек. Облыстық жедел жәрдем ауруханасының ауласынан табылған ер адам есін жимастан қайтыс болды. Бұл туралы облыстық полиция департаменті хабарлайды. Бірнеше жерінен соққы алған 40 жастағы азаматты аурухананың көлік тұрағына тастап кеткен. Қылмыстық кодекстің адам өлтіру бабы бойынша іс қозғалып тергеу басталды. 3 күдікті ұсталды. Бәрі уақытша ұстау қапасына қамалды. Қазір тергеу жүріп жатыр. Ақтөбелік автобус жүргізушілері 3 күнде 239 рет ереже бұзған. 15-17 қаңтар аралығында облыста өткен автобус жедел алдын алу шарасы кезінде автобустар мен таксилер тексерілді. 55 жүргізуші жолаушыларды жүктерді тасымалдау ережелерін бұзған үшін әкімшілік жауапкершілікке тартылды. 12 жүргізуші автокөлікті техникалық байқаудан өткізбей айдаған. 56 жүргізуші рөлде отырып ұялы телефонмен сөйлескен. 17 автобус жүргізушісі жылдамдықты асырған. Бұдан басқа көлік компанияларының 3 лауазымды тұлғасы әкімшілік жауапкершілікке тартылды деп хабарлайды облыстық полиция департаментінің баспасөз қызметі. Көлікті мас күйінде басқарғандар үшін жаза күшейтілсе де, ақтөбелік жүргізушілерге бұл тосқауыл болмай отыр. Жаңа жыл басталғалы темір тұлпарын ішімдікке тойып алып тізгіндеген 5 жүргізуші ұсталған. 4 жүргізуші қамалып, тағы бір темір тұлпар иесіне бұлтартпау шарасы қабылданған. Заңмен қылмыстық және әкімшілік кодекстеріне масан күйде басқару құқығынан айырылған және оған құқығы жоқ адамның көлік құралдарын басқару үшін жауапкершілікке едәуір күшейтілген түзетулер енгізілді. Аталған заңды күшіне енгеннен бастап автокөлікті масан күйде жүргізген үшін облыс аумағында қылмыстық кодекстің 346 бабы 1 бөлім бойынша 5 дерек тіркелініп қылмыстық іс қозғалды. Қазақстан Республикасының қылмыстық процессуалдық кодексінің 128 бабына сәйкес 4 жүргізуші күзетпен ұсталынып 5-ші жүргізушіге бұлтартпау шарасы қабылдануда. Ақтөбеде әлеуметтік желі арқылы алаяқтық жасау деректері жиілеген. Өткен жылдың өзінде 1000-ға жуық тұрғын алаяқтардың құрбанына айналған. Ғаламтор арқылы киімге, тамаққа тапсырыс беріп, сан соғып қалушылар да бар. Әсіресе бойжеткендер өзге қалаларға бетерлеп, тырнақ сәндейтін құралдарға тапсырыс беремін деп, алаяқтардың арбауына жиі түсіп қалып жатады, дейді облыстық полиция департаментінің қызметкерлері. Былтыр 100-ден аса бойжеткеннен арыз түскен. Мамандар ғаламтор алаяқтығы қазір сәнге айналып тұр дейді. Соңғы кезде карт арқылы төлем жасап қолданысқа енгелі тұрғындарды алдап арбау екесе өсіп кеткен. Былтыр интернет арқылы алаяқтық жасау деректері 85%-ға артқан. Өкіншісі ғаламтор арқылы пайда тапқысы келетін алаяқтарды анықтау қиын. Ашылған парақшаларды жоя салу алаяқтарға түк емес. Дер кезінде полицияға келмесе парақшаларды таппай қаламыз, дейді тәртіп сақшылары. Колеса кезет, ОЛЭКС, немесе Инстаграм арқылы, айналымда жоқ тауарларды сату арқылы, яғни киви кошелекке аудару жөн бойынша алаяқты фактілер көп тіркеліп жатыр. Жалпы статистика бойынша, қазір осы қаңтар айының 20 күн ішінде бұл факті 85%-ға көбейіп отыр. Алаяқтардың арбауына жасты кәрі де түсіп жатыр. Тіпті әлеуметтік желі арқылы түрлі ұтыс ойындарына қатысып, сан соғып қалып жатқандары бар. Мұндай байқауларға қатыспас бұрын парақша иесін бірнеше жыл бақылаған абзал. Алданбау үшін біріншіден күмән тудыратын келісімдерге бас тарту және алдын ала төлемдерді бермеу. Төлемдерді мысалға мүліктерді сату арқылы немесе сатып алу кезінде оларға предоплатаны жасамау керек. Және интернет жаңағы
тегін интернет арқылы, мысалы дейтін, киви кашулік дейтін, немесе тағы да басқа жасанды шоттарға дейтін, алдын ала белгісіз адамдарға, бейтаныс адамдарға ақшаны аудармау керек. Былтыр интернет алаяқтық деректері бойынша жоқ тауарларды сату Колеса Кизет, Олекс жерлерінде көп тіркелген. Алаяқтар тауар құнының жарты бағасын киви әмияндар арқылы аудартып үйге тегін жеткізіп беруге уәде беріп отырған. Кейіннен бүкіл байланыстарды өшіріп тастаған. Сондай-ақ пәтер алуға көмек көрсетуші тұрғын үй кооперативтерінің шоттарына бүкіл жиған тергенін салып қойып, тілдескен менеджерін таппай қалған ақтөбеліктер көбейген. Сондықтан мамандар алаяқтардың құрбанына айналмас үшін сенімді фирмалар мен компаниялардың көмегіне жүгінуге кеңес береді. Жұлдыз Мейірханова, Алексей Оразов, Тәулік. Вохыр. Махамбет аталып кеткен ауыл тұрғындарының тұрғындар қалашығы ауданы Есет Батыр көшесіне қатынау қиындап тұр. Бүгін олар шағымдарын жеткізу үшін темір жолдың бойына жиналды. Бұған дейін олар осы шойын жол бойымен еш кедергісіз әрлі-берлі өтіп жүрген. Соңғы тәуліктерде жерлік полиция қызметкерлері белгіленбеген жерден өтетін адамдарды ұстап, ескерту жасап жатыр. Ескертуге құлақ аспандарына айыппұл салынады. Тұрғындар жолдарын қысқарту үшін бастарын бәйгеге тігуге әзір. Ал жерлік полиция пойыз бен адамдардың соқтығысуының алдын алып әлек. Толығырақ Айман Болатқызы тарқатады. Бұл темір жол қаланы екіге бөліп тұр. Бір беттен келесі бетке төтесінен өтемдеп талай ақтөбелік пойыз астында қалып кеткен. Жергілікті билік өкілдері тұрғындарды қайткенде қорғаймыз деп шойын жол бойын екі қапталынан қоршап та қойды. Бірақ мұндай амалдар ақтөбеліктерді тоқтатып жатқан жоқ. Жол қысқарту үшін бастарын бәйгеге тігуге әзір бір топ адам бүгін 312-ші атқыштар дивизиясы даңғылы бойымен өтіп жатқан темір жол етегінде жиналды. Проблема в том, что нас не пропускает оттуда милиция, якобы... Полиция қызметкерлері бізді темір жол бойымен өткізбей жатыр. Мен осы маңда 12 жылдан бер тұрамын. Мұндай кедергімен ұшырасып көрмеп едім. Бұған дейін емін-еркін өтіп жүрдік. Енді келіп бізге я 5-ші ықшам аудандағы көпірмен, я тұрғын үй қалашығындағы өткелмен жүріңдер дейді. Бұл екі жол бізге алыс. Вохыр Махамбет ауылынан Есет Батыр көшесімен тұрғындар қалашығы ауданындағы нөмірі 30-шы, нөмірі 28-шы мектептерге қатынайтын оқушылар мен олардың ата-аналары темір жолдың осы бөлігін төте жол қылып алған. Алайда бұл адам өмірі үшін аса қауіпті аумақ. Пожалуйста. Бұл маңмен ешқандай автобус жүрмейді. Амалымыз құрғандықтан осылай жасауға мәжбірміз. Бұрын қалай темір жолды кесіп өтіп жүрміз. Солай қалсын, бізге кедергі жасамаңдар. Темір жол бойы қай уақытта да аса қауіпті аумақ саналған. Жерлік полиция қызметкерлері бүгіннен бастап қаңтардың 24-не дейін шойын жол бойында рейд жұмыстарын жүргізбек. Акция барысында тұрғындарға заңдар мен талаптар түсіндіріліп, ескерту жасалады. Ескертуге құлақ аспаған жағдайда айыппұл салынады. Ақтөбеде өткен жылы адамдардың белгіленбеген жерден темір жол бойын кесіп өтуі салдарынан пойыздардың шұғыл тоқтатылу деректері жиіледі. Былтыр осында 54 дерек тіркелді. Басым бөлігі осы 5-ші ықшам аудан көпірі мен тұрғындар қалашығы ауданындағы темір жол өткелі арасында болған. Дәл осы жерде жаңа жылдан бері 3 дерек тіркеліп үлгерді. Өйткені бұл маңда темір жол бойын белгіленбеген жерден кесіп өтетін адамдар нөпірі үлкен. Вохыр Махамбет ауылы жаққа жолаушылар автобустары қатынамайды. Сондықтан да ауыл тұрғындары өздерінше жол қысқартқысы келеді. Қоғамдық көлік тұрғындарды қажет жеріне жеткізіп тұрса, немесе темір жол бойында я жерасты, я жүрісті өткелдері болса, адамдар да бастарын қатерге тікпеседі. Айман Болатқызы, Жаслан Жұбай, Тәулік. Қырғызстан билігі Қазақстан мен арадағы шекараға ұзақ жолға қатынайтын жүргізушілер үшін шатырлар тікті. Бұл туралы қазақстан хабарлайды. Жаңа жыл басталғалы ақтілек бақылау өткізу бекетіне жүк өткізу қиындаған. Қазір жүк көліктері ұзын сонар кезекте тұр. Шекарадағы ахуалға байланысты Қазақстан мен Қырғызстан үкіметтері арасында келіссөз жүріп жатыр. Жаңа жылдан бастап мемлекеттік кірістер комитеті халықтық тұтыну тауарларын тексеріліп, тауарлардың ілеспе құжаттарын талап етуде. Ел және шетелдегі өзге де ақпараттар легі келесі топтама. Мәскеу соты 31-ші қаңтарда Мұхтар Әбілясовқа қатысты қылмыстық іс материалдарын қарайды. Алаяқтық бабы бойынша Мұхтар Әбілясов пен тағы 4 адамға қатысты қылмыстық іс өткен жылдың 90-ында сотқа түскен. Осы аралықта екі сот отырысы қорғаушылардың келмеуіне байланысты кейінге қалдырылған. Кінәлілер 10 жылға дейін бас бостандығынан айырылып 1 миллион рубльге дейін айыппұл төлейді. Бұл әрекет аса ірі қылмысқа жатады. Сондықтан іс айыпталушылардың қатысуынсыз қарала бермек. Адвокаттар келмей қалса қорғаушыны сот тағайындайды. Айып тағылған тұлғаларға қатысты үкім олардың қатысуынсыз шығарылуы мүмкін.
Шығыс Қазақстан облысында мемлекеттік шекараны заңсыз кесіп өтті деп айыпталған этникалық екі қазаққа қатысты сот үкімі шықты. Судья Қастер Мұсаханұлы мен мұрагер Әлімұлын әрқайсысын бір жылға бас бостандығынан айырып, бұған қоса олардың әрқайсысына 25 000 теңгеден айыппұл салынды. Сот оларды Қытайға қайтармауға үкім етті. Судья олардың бір күні екі күнге есептелетінін және қамау мерзімі 18 қазаннан бастап саналатынын, сол себепті олардың қамауда қалу мерзімі 5 ай 24 күн екенін нақтылады. Былтыр 14 қазанда Алматыдағы баспасөз мәслихатында Қастер Мұсаханұлы Шыңжаңдағы саяси лагерде қамауда болғанын, мұрагер Әлімұлы Қытайда қысым көргенін мәлімдеген болатын. Кейін Ұлттық қауіпсіздік комитеті ол екеуін шекарадан заңсыз өтті деп айыптап, Өскемен қаласындағы тергеу қапасына жеткізген. Қазақстан билігінен босқын мәртебесін сұраған Қытайдың екі азаматына қазан айының соңында пана іздеуші тұлға куәлігі берілген. Иранның азаматтық авиация ұйымы Boeing 737 ұшағының аз қашықтықтағы жер ауа класындағы екі зымыранмен атып түсірілгенін мәлімдеді. Оларды Тор М1 зенитті кешенінен ұшырған. Бұл туралы тергеудің екінші алдын ала есебіне сүйеніп, Bloomberg агенттігі хабарлайды. Зымырандар солтүстік бағыттан жіберілген. Бұдан өзге мәліметтер айтылмайды. Естеріңізге сала кетейік, 8 қаңтар күні Тегеранда украиналық жолаушылар ұшағы құлады. 176 адам қаза тапты. Иран арнайы қызметі ұшақты зымыранмен атып түсіргенін мойындады. Сирияның Дума қаласына 2018 жылы жасалған химиялық шабуыл қойылым болған. Химиялық қаруға тыйым салу жөніндегі ұйымның бұрынғы инспекторы Ян Хендерсон осындай мәлімдеме жасады. Ол Біріккен Ұлттар Ұйымы қауіпсіздік кеңесінің бейресми кездесуіне бейне байланыс арқылы қатысқан. Оның айтуынша сарапшылар тобының қорытынды баяндамасы бұрмаланған. Сирия мен Ресейдің нұсқасын қолдайтын тұжырымдар енгізілмеген. Ресей ұйымның жұмысына сенімсіздік білдіріп, химиялық қару қолданылғанына дәлелдер ұсынды. Дума қаласының тұрғындары берген жауаптарды қауіпсіздік кеңесінің мүшелеріне ұсынды. Отырыс Ресейдің бастамасымен өтті. Ресейдің Томск облысында ағаштан соғылған үй өртеніп, 11 адам қаза тапты, оның 10-ы Өзбекстан азаматы. Тілсіз жау бүгін түнде тұтанған. Өрт сөндірушілер оқиға орнына жеткенде үй толықтай өртке оранған. 208 шаршы метр аумақ отқа оранып, әуелі 5 адамның денесі табылған, кейін тағы 6 адамның мүрдесі анықталды. Өртенген үйде ағаш дайындаумен айналысатын мекеменің 14 жұмысшысы тұрып жатқан. 2 адам далаға шығып үлгерген, тағы 1 адамның тағдыры белгісіз. Оқиға бойынша қылмыстық іс қозғалды. Австралияға өрттен кейін нөсер жауын мен дауыл жетті. Бұршақ жауып көліктерді зақымдады. Тілсіз жаудың ортасында қалған жаңа оңтүстік Уэльс штатында шаңды дауыл күшіне мінді. Жауын жауып ыстықтың беті қайтқаннан кейін өрт сөндірушілердің жұмысы жеңілдеді, бірақ нөсерден су тасқыны басталды. Әлі де 70 өрт ошағы сөнбеген. Метеорологтар аптап ыстық осы аптада қайтадан басталатынын ескертіп жатыр. Штат билігі тұрғындарға қауіпсіздік шараларын сақтап, абай болу жөнінде хабарлама жасады. Бірнеше қалада шаңды дауыл соғып тұр. Испанияға Глория дауыл соқты. Қалың қар жауып, ауа температурасы төмендеген. Екі күнде 4 адам мерт болды. 30-дан астам провинцияда ескерту жарияланды. Негізінен жерорта теңіз жағалауындағы Валенсия және Балиар аралдары зардап шекті. Валенсиядағы толқындар 8 метр биіктікке дейін көтерілді. Бір адамның үстіне шатыр құлап мерт болды. Екі адам үсіп өлген. Бір адамды көлік қағып кеткен. Каталония аймақтық үкіметі Жирон, Барселона және Каталонияның орталық аудандарында ашық аспан астында шаралар өткізуге тыйым салды. Тәртіпті бұзғандарға айыппұл салынатыны ескертілді. Қытайда адамнан адамға жұғатын пневмонияның жаңа түрінен 4 адам қаза тапты. 217 адам ауруға шалдыққан. Көбі індет таралған Ухань қаласында. Ауру сонымен қатар Жапония, Таиланд және оңтүстік Кореяда анықталған. Вирустың белең алуына байланысты дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы ертеңге шұғыл жиын жоспарлады. Төтенше жағдайлар комитеті вирустың қаупін бағалап, оған қарсы күресуге кеңес береді. Қытай 31 желтоқсанда Ухань қаласында белгісіз пневмония індеті басталғаны туралы дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымына хабар берген. Ертең ақш президенті Дональд Трамптың импичменті бойынша сенатта жарыс сөз басталады. Әр тарапқа өзінің ұстанымын жеткізу үшін 24 сағаттан уақыт беріледі. Мұндай тәртіпті сенаттағы республикалық көпшіліктің жетекшісі Митч МакКоннелл ұсынды. Өкілдер палатасы өткен аптада импичмент ісін сенатқа жолдаған болатын. Айыптау тарапында 7 демократ конгрессмен бар. Импичментке қатысты америкалықтардың пікірі әлі екіге жарылып тұр. Ал Дональд Трамп екінші мерзімге сайлауға түседі. Сайлау 3 қарашада өтеді. Оның басты қарсыласы демократиялық партиядан Джо Байден.
Оңтүстік Кореяда қазақстандық қыз асулы күйінде табылды. Бұл ақпаратты Сыртқы істер министрлігі баспасөз қызметінің жетекшісі Нұрбек Алмашев растады деп хабарлайды қазақпарат. Министрліктің мәліметі бойынша 16 қаңтарда Ансан қаласында өз пәтерінде Қазақстан азаматшасының мүрдесі табылды. Ол жуынатын бөлмеде асылып қалған. Қазір тергеу амалдары мен сот медициналық сараптама жүргізіліп жатыр. Оңтүстік Кореяда Қазақстан елшілігінің консулдық бөлімі қаза тапқан қыздың туыстарына консулдық құқықтық көмекті көрсетпек. Павлодар облысына жаңа әкім тағайындалды. Премьер-министр Асқар Мәмин Әбілхайыр Ысқақовты таныстырды. Ал өңірдің бұрынғы әкімі Болат Бақауов президенттің жарлығымен қызметінен босатылды. Бақауовқа қатысты лауазымдық өкілеттігін асыра пайдалану дерегі бойынша қылмыстық іс қозғалған болатын. Ол сот санкциясымен екі айға тұтқындалды. Болат Бақауов өзіне тағылған айыппен келіспейтінін мәлімдеді. Ұлттық қауіпсіздік комитеті Нұр-Сұлтанда қылмыстық топ мүшесін ұстады. Трансұлттық қылмыстық қоғамдастық әрекетін қаржыландыру бойынша қылмыс жасады деген күдікпен қолға түскен қылмыстық топтың белсенді мүшесі Әзербайжан азаматы. Ол Түркиядағы трансұлттық қылмыстық қоғамдастық жетекшілеріне ақшалай қаражат аударумен айналысқан, қаржыны жергілікті кәсіпкерлерді қорқыту арқылы жинап отырған. Күдікті тергеу қапасына қамалып, сотқа дейінгі тергеу жүріп жатыр. Арнамызда шағын жарнама, жаңалықтарымыздың келесі бөлімінен көретіндеріңіз. Ақтөбелік жүргізушілер армян қырғыз нөмірімен жүрген көлік иелерін қолдап отыр. Оларға жеңілдік жасау керек деп есептейді. Сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл департаментінің қызметкерлері халық алдында есеп берді. Былтыр парақорлыққа қатысты 33 дерек тіркелген. В магазине «Авантаж Еврошуз» женская обувь на любой вкус. Только лучшие модели из качественных материалов, кожи, замши, эко-кожи от ведущих брендов. Не пропустите! Скидки на всю коллекцию до 50%. Ваши ножки будут вам благодарны. Магазин женской обуви «Авантаж Еврошуз». Наш адрес – Сити Шоппинг Центр, второй этаж. Сіз бұлай әлі демалған емессіз. Зимнисад мейрамханасы, армандар орындалатын нағыз жұмақ бақшасы, мөлдір бұлақ, экзотикалық өсімдіктермен, жанды өнмен өрілген сарқырама ортасында керемет ас үй дәмін татыңыз. Қазақстандағы жалғыз таңғаларлық қысқы бақта банкет, той, ұжымдық кеш, іскерлік кездесулер мен мерекелік кештер өткізіңіз. Зимнисад мейрамханасы, кіру есігі ретропарк жағында. Новый год в новой шубе! Союз смеха в Актобе! Мега-выставка-продажа! Торгово-развлекательный комплекс «Алатау». Шубы из норки, мутона, лисы, песца, каракуля. Новогодние скидки до 50%. Широкая цветовая гамма и изобилие фасонов. Более 5000 шуб от эконом до премиум-класса. Рассрочка до 2 лет. Ждем вас по 27 января. По адресу проспект Цанкибай-Батыра, 14/1. Торгово-развлекательный комплекс «Алатау». Рика ТВ-ны онлайн қара. Сүйікті арнаңда, қаланың кез келген жерінде қара. Рика ТВ-ны онлайн қараңыз. 3W.rikatv.kz сайтында. Rikatv.kz сайтында. Радионы онлайн тыңда. Сүйікті радиостанцияңды тыңда. Өз телефоныңнан қалаған жерде. Ақтөбе радио онлайн тыңдаңыз. 3W.aktivaradio.kz сайтында. Aktivaradio.kz сайтында. Жаңалықтарымызды жалғастырамыз. Ақтөбелік көлік жүргізушілері Армения, Қырғызстан, Ресей мемлекеттерінен әкелінген көліктердің шетелдік нөмірлерін қазақстандыққа ауыстыруға мүмкіндік берілуі тиіс деген пікірде. Әйтпесе сырттан арзанға сатып алынған автокөлікті қымбатқа рәсімдеуге ешқайсысының жағдайы келмейді. Ол үшін билік мемлекетке де қазақстандықтарға да тиімді тетіктерін қарастыруы қажет деп есептейді. Енді халықтың өз жағдайын ойласа, қазір халықтың бәрі біз жағдай жетпейді, маңда қымбат машина ғой. Біздің қазір себебі қымбат машиналар. Армянский машина 2 раза дешевле. Но алғанда да учетқа қойған жасын, ну, минимальный немен ақшамен қойға болады. Қазір білмейсіз ғой қаяқта жүргенде. Россияда жүрсің бе, басқа жақта жүрсің бе, қаптап жүр ғой әйтеуір. Машина российский да көп, армянский да көп. Әйтеуір. Кім қаяқтан әкелсе, сол жақтан әкеліп жатыр әйтеуір. Мүмкіндік беру дұрыс қой.
Май, шынна егенде Қазақстанға қазір қанша пайыз, 40 пайыз машина Армениядан кірді. Оларға рұқсат беруін мен өтінем, сұрайым. Я, ол ағайындарда бар, тума туысқандарда бар машина. Жеңілдікпен арзандау қолып алып келді. Я, барып өздерінің адал ақшасын алып келді ғой. Адал ақшасын алып келгеннен кейін адал жүріп, я, болмаса жеңілдік беруін сұрайым. Менің айтатыным осы. Конечно, қазынаға да ақша түсу керек қой. Халқыңа ақшасы ғой, балаға қарасаң. Былай қарасаң, үкіметте халықтың арқасында күн көріп жатыр. Оны жасаған дұрыс болады, енді халыққа насырет жүрген дұрыс қой. Ол үшін машинаның екінші сценасын төлеу керек. Растомыш жасау үшін. Қымбатқа шығады. А мүмкіндік беру керек ел қазір. Беру керек қой, кіргізгесін беру керек. Ол жеңілдік, бізде енді 2 миллионға алып келген машинаны 2 миллионға тіркейміз деп отыр ол. Оны өте дұрыс емес мына. Заңмен істегенде бұны бөліп бөлуге де болады былайша. Енді 2 миллионы қатты қымбат. 1 миллион я 500 мың сондай болса болады. Оған келісеміз. Неге тіркелмейді? Страховка де бар. Олар зарегистрированы. Ол өзің атында тұрған машина. Первоначальный учет өзің атына тіркейді. Олар временная прописка армянский алады. Олар өзің аттарына тіркейді. Бұл не себеп? Себебі олардың несі өзің атында тұр. Бұл Қазақстан халқының азаматы. Былай қарасаңыз, ол бәрі өздерінің аттарында тұр. Бадамы мүмкіндік берген дұрыс болады. Естеріңізге сала кетейік, Ішкі істер министрлігі қазақстандықтарды шетелдік көліктерді тіркеуге шақырып отыр. Тіркелмеген көлікті жүргізгені үшін азаматтарға 26510 теңге көлемінде айыппұл да қарастырылған. Жүргізушілер бұған қарсы. Мәселені ушықтырмау мақсатында жол сақшылары әзірге көлік жүргізушілеріне тек ескерту жасап, олардың арасында түсіндіру жұмыстарын жүргізумен шектеліп отыр. Армян, қырғыз нөмірлерімен жүрген көлік иелері мемлекет басшысының атына петиция дайындап жатыр. Олар өздеріне жеңілдік жасауды сұрайды. Бүгін сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл департаментінің қызметкерлері халық алдында есеп берді. Департамент басшысы Мирлан Мұхамбетов 2019 жылы департаментте атқарылған жұмыстарға тоқталды. Тұрғындардың сұрақтарына жауап беріп, алдағы жоспарларымен бөлісті. Олардың ақталған тұлғалары бойынша барлығы енді іс бойынша олар сотқа сотпен жауапкершілікке барлығы тартылды. Былтыр енді 129 іс жалпы сот өндірісіне жіберілді. 140-50 миллион теңге мемлекетке кедалық келтірген бюджетке өндірілді. Тағы да біздің айтып отатын бағыт ол мынау азаматтарды қабылдау. Азаматтардың шағымдарын бізге берген арыздары мен солармен тікелей жұмыс жасау. Департамент басшысының айтуынша, облыс бойынша сыбайлас жемқорлыққа қарсы қызмет 2019 жылы 113 қылмысты анықтаған. 2018 жылмен салыстырғанда аса ауыр қылмыстар 5,6%-ға өскен. 43 қылмыс лауазымын асыра пайдалануға қатысты. Бюджет қаражатын ұрлау бойынша 38, парақорлық бойынша 33 дерек тіркелген. Енді қарамағындағы мемлекеттік қызметкерлер жемқорлық жасаған жағдайда мекеме басшысы отставкаға кетуге міндетті. Сонымен қатар тәртіптік жауапкершілікке тартылды. Жаңа көзілдірік қанша тұрады? 2990. Тек взгляд оптикасында бәрі қосылған. Көру диагностикасы, көзілдірік линзалары, көзілдіріктің жиектемесі, шебердің жұмысы. Сонымен не бәрі 2990 теңге. Көзілдірік дайын. Өз көзіңізге сенбей тұрсыз ба? Тағы да санаймыз. 1, 2, 3, 4, 5. Және сіз қайтадан 2990 акциясының пайдасын көресіз. Сіздерді взгляд оптикасында күтеміз. Уәлиханов көшесі 32. Элитная посуда ручной работы – это украшение вашего дома и всегда желанный подарок. Салон «Богема» представляет изысканные сервизы из лучшего фарфора и знаменитого богемского хрусталя от ведущих брендов Чехии и Германии. Прямые поставки, все формы оплаты, рассрочка, подарочные сертификаты. Уже в продаже новая коллекция. Оригинальное качество по самым низким ценам. «Богема» – посуда, которая создает настроение. 101-й стрелковой бригады 7.
Отдыхайте с пользой, отдыхайте рядом. Санаторий «Шипагир» в городе Алга приглашает взрослых и детей с заболеваниями опорно-двигательной, дыхательной и нервной систем. Десятидневный курс процедур включает физиотерапию, ингаляции, грязелечение, парафинолечение, лечебный массаж, душ Шарко, ЛФК, солевую шахту и многое другое. Уютные номера, четырехразовое питание. Рядом парк, стадион. Лучший санаторий рядом. Звоните 73 73 41. Рахат дегеніміз бақыттың қуатында екені дәлелденген. Өзіңізді және жақындарыңызды «Эспрессо» кофейнясының тіл үйрерлі тәттілерімен еркелетіңіз. Торттардың кең таңдауы, кез келген талғамға сәйкес дайыны және тапсырыспен жасалады. Джем қосылған пирогтар және дәмді пицца. Мереке мен қарапайым күнде де қуаныш сыйлаңыз. «Эспрессо» кофейнясы «Локомотив» кинотеатрында. Сізді байқасын десеңіз, осы жерге орналасыңыз. Кез келген түрлі түсті жолақ. Бар болғаны 50 мың теңге. Сіздің Эврикадағы жарнамаңыз. Үлкен, жарқын, тиімді. Хабарласыңыз. Уәлиханов көшесі 35. Локомотив кинотеатры. Телефонымыз 220-250-222-300. 220-250-222-300. Рика ТВ-ны онлайн қара. Сүйікті арнаңда, қаланың кез келген жерінде қара. Рика ТВ-ны онлайн қараңыз. 3W Рика ТВ-кз сайтында. Рика ТВ-кз сайтында.